Грекия үкіметі бүгін банктердің жұмысын тоқтатып, капитал қозғалысына бақылау орнатты. Қор биржасы да жабық тұр. Бұған Еуротоптың Афиныға көмек бағдарламасын маусымның 30-нан кейін тоқтату туралы шешімі түрткі болды. Дегенмен үкімет басшысы Алексис Ципрас тұрғындарды сабыр сақтауға шақырып, банктегі салымдардың сақталатынын ескертті. Бұған қарамастан тұрғындар банктер қолма-қол ақшаны беруді тоқтатуы мүмкін деп қауіптеніп, банкоматтарда ұзын сонар кезекте тұр. Кейбір мәліметтерге қарағанда ел аумағында банктер шілденің 7-сіне дейін жұмыс істемеуі мүмкін. Айта кетсек, Грекия сейсенбіде халықаралық валюта қорына 1,6 миллиард еуро қарызын өтеуі тиіс. Кері жағдайда Афина дефолт жариялауы мүмкін.